Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Тәкен Әлімқұловтың шығармасы «Қара ой». Бүгін сіздер сабақта идеялық жағынан ұқсас мәтіндердегі оқиғалар желісіне бақылау жасай отырып, мазмұнның дамуын, түрін, тілдік ерекшеліктерін салыстырасыздар және талдау жасайсыздар. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздері: сұлтан, анықтамасы, билік, ел билеушінің атағы, айып, жағымсыз іс-әрекет үшін берілетін жаза, өсиет, жазбаша, ауызша айтылып қалдырылған талап, тілек, іскерлік, белсенділік, қызметтердің қабілет қарымы. Бүгін сабақты сюжет дегеніміз не? Оның компоненттері қандай? Осы сұрақтардың жауабын білетін боламыз. Сюжет өзара жалғасқан оқиғалардың тізбегі, біртұтас желісі. Сюжеттік композициялық құрылымы: оқиғаның басталуы, оқиғаның байланысы, оқиғаның дамуы, оқиғаның шарықтау шегі, оқиғаның шешімі. Махамбеттің өмірі мен заманы туралы көркем шығармалардың ішінде Тәкен Әлімқұловтың «Қара ой» атты туындысы айрықша дара тұрады. Бұл туынды көтеретін, арқау ететін әлеуметтік қоғамдық шындық, осы арнадағы суреттелетін оқиғалар ағымының ауқымдылығы тұрғысынан келсек, осы шығарманың бір өзі Махамбет тағдырының барлық кезеңін қамтып өтеді. Қара ой, жер атауы, Махамбетке жасалған соңғы қастандықтың да осы жерде өткендігіне автор айрықша мән береді. Сондықтан да осы қасіретке бастаған қаралы оқиға тарихы жазушы суреттеуінің басты көркемдік нысанасына алынған. Қара ой әңгімесіне халқымыздың қайталанбас біртуар ақыны Махамбет өмірінің ең бір трагедиялық тұсы арқау болған. Азаттық жолында ешкімге бас имеген қайсар жан, қайран ақынның өр тұлғасы сомдалған. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың мәтінімен танысайық. Қара ой. Тәкен Әлімқұловтың шығармасы «Қара ой». Махамбеттің үйші шулап қалды. Махамбет тілге келмей кетті. Бірақ талайға дейін жүрегі дүрсілдеп, миы шыңылдап, бүкіл өмірі көз алдан өтіп жатты. Ақырғы сөзі әуес болса, ақырғы ойы «қайран халқым» деген екі сөзге сыйды. Жан тәсілім қыларда қанталаған қой көзін кен ашты. Жарық дүниемен қоштасып, қара оймен арыздасты. Ұзақ жолдың түйіні қысқа екенін бірінші рет біліп бара жатты. Жана берген би байлаулы аттарына келе жатты. Түсі өрт сөндіргендей, тісі опырылып қалған ықылас. Жақа, боталы түйіні сіз жетектеңіз, деп еді ашулы би. Бүлінгеннен бүлдіргі алма, менің ісім бітті, деді. Ықылас Махамбеттің атын мінгенде би тағы ашу шақырды. Ей, немене? Қолындағы бастың құны аз ба? Жетпектеріне қалдыр. Сұлтанның әмірі осылай бейді. Жана берген би жым болды. Махамбеттің жүйрік аты Қарабеттің астында кетіп барады. Тапсырма: әңгіменің оқиғалар желісін сюжеттік композициялық құрылыммен сәйкестендіріңіз. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Оқиғаның басталуы: Махамбеттің өлімі. Оқиғаның байланысы: ықыластың Махамбеттің атын мініп алуы. Оқиғаның дамуы: жана бергеннің ашуы. Оқиғаның шарықтау шегі:
сұлтанның әмірі. Оқиғаның шешімі, жана бергеннің үнсіз қалуы. Келесі мәтінмен танысайық. Исатай мен Махамбет туралы күй. Исатай мен Махамбет туралы күй. Исатай мен Махамбет өлгеннен кейін Құрманғазы көпке дейін төрелермен қырғи қабақ болып жүріпті. Күндердің күнінде Құрманғазының ауылына Дәулеткерейден хабаршы келді. Төре бүкіл домбырашыны өзінің ақ ордасына қонаққа шақырып жатыр. Бірақ бұл шақырыстың бір шарты бар. Егерде Құрманғазы бұрынғы күрең қабағын қойып, табалдырғынан аттаса, басқалар шақырылады деп сәлем айтты төрем, дейді шабарман. Содан домбырасын алдырып, құлақ кейін келтіріп айтты. Жаңадан 2 күй шығардым. 2 бүркітімнен бірдей айырылдым. Біреуі тасқа түсіп өлді. Біреуін көкжал қасқыр шайнап өлтірді. Міне, сол күйді тыңдаңдар. Бүкіл бөкейдің күйшілері таңғажайып 2 күйді тыңдап, ұнатып, сол жерде жаттап, үйреніп, елделге таратып алып кетті. Тапсырма. Мәтін бойынша оқиғалар желісін ретімен қойыңыз. Олай болса, тапсырманы бірге тексерейік. Бірінші, Құрманғазының төрелерге реніші. Екінші, Дәулеткерейдің хабаршысы. Үшінші, Ақ-Ордаға қонаққа келу шарты. Төртінші, күйдің мағынасы. Бесінші, елге тараған күй. Тапсырма. Суретке назар аударайық. Берілген сурет оқиғаның қай бөлігін ашады? Жауабы: берілген сурет оқиғаның шарықтау шегін ашады. Яғни, Құрманғазының ерлігі жайлы күйінің мағынасы. Келесі тапсырма. Мәтіндердің идеясын табыңыз. Жауабын бірге тексерейік. Қарой мәтіннің идеясы Махамбетке жасалған қастандықтан жирену. Исатай мен Махамбет туралы күй. Мәтіннің идеясы Махамбеттің ерлігін күй арқылы жеткізу. Тапсырма. Вен диаграммасы арқылы 2 мәтіндегі оқиғалар желісіне бақылау жасап, мазмұнның дамуын, ұқсастығын, тілдік ерекшелігін салыстырыңыз. Бірінші шығарма Қара ой. Екінші шығарма Исатай мен Махамбет туралы күй. Жауабын бірге тексерейік. Бірінші шығармада Махамбеттің қазасы, ықыластың опасыздығы, жана бергеннің ашуы, жана бергеннің үнсіз қалуы. Екінші шығармада Құрманғазының төрелермен араздығы, Дәулеткерейдің хабаршысы, Құрманғазының жана күйі, таңғажайып күйдің бүкіл елге таралуы. 2 мәтіннің ұқсастығы, Махамбеттің образы. Келесі тапсырма, мәтіндердің түрлерін салыстырып, себебін түсіндіріңіздер. Жауабын бірге тексерейік. Бірінші мәтін әңгімелеу. Себебі Махамбеттің өлімі туралы айтылады. Екінші мәтін пайымдау. Себебі бұл мәтінде Құрманғазы күйінің
шығу себебі туралы айтылады. Сонымен, біз бүгін сабақта идеялық жағынан ұқсас мәтіндердегі оқиғалар желісіне бақылау жасадық. Мазмұнның дамуын салыстыра отырып, талдадық. Мәтіндердің түрлерін, тілдік ерекшеліктерін анықтадық. Сабақты бекіту үшін QR-код арқылы өтіп, берілген тапсырманы орындаңыздар. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.